Қайырлы күн балалар. Онлайн сабағымызды бастаймыз. Бүгін сабақта ұлттық және отбасылық құндылықтар жөнінде білімімізді толықтырамыз. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты төмендегідей. Бүгін сабақта сіздер тілдік құралдар арқылы мәтіннің стилін анықтайсыздар және де құттықтау хатты емлеге сай жазуды үйренесіздер. Балалар, сабағымызды бастамас бұрын Париза Оңғарсынованың мына бір өлеңіне назар салайық. Тентек болсам ашынып, жақсы іс қылсам асырып, маған сақтап жүреді, тәттіні де жасырып, тосып тәтті дәмдерін, ол бар жерде бал жедім. Мен ұйықтарда айтады, ертегісін әндерін, біздің үйде осындай әже тайым бар менің. Балалар, Париза Оңғарсынның қызы бұл өлеңді кімге арнады деп ойлайсыздар? Әрине, әжесіне. Ендеше бүгінгі сабағымыз ұлттық тәрбиенің көзі болған әжелерімізге арналады. Тақтада әжелердің суреттері бейнеленген. Осы суреттерге қарап, сіздер өздеріңіздің әжелеріңізді бір еске алған боларсыздар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы ұшқан ұя. Ұшқан ұя деп аталуының себебі не деп ойлайсыздар? Жалпы ұя деген сөзді қандай сөздермен алмастыруға болады? Әрине дұрыс. Ұя ол отбасы, жанұя, шаңырақ сөздерімен алмастырылады. Балалар, осы отбасында жаңағы ұлттық құндылықтарды бойымызға сіңіруге негіз болатын әже жөнінде бүгін ерекше тоқталатын боламыз. Әже. Балалар, сіздер қандай туыстық атауларды білесіздер? Балалар, мына сұрақтар төңірегінде ойланып көрейікші. Сіздер қандай туыстық атауларды білесіздер? Әрине, ана, әке, немере, шөбере, бала, аға сынды сөздерді білесіздер. Екінші, әжеңізді қалай сипаттар едіңіздер? Өздеріңіз көз алдарыңызға әжелеріңіздің бейнесін елестетіп, сипаттап жазып көріңіздер. Балалар, әже сөзі қандай сөздермен тіркестірер едіңіздер? Мысалы, бірден асыл әже, әзиз әже деген тіркестер тілге оралады. Енді осы ойымызды әрі жалғастырсақ, әже құшағы, әженің әлдиі, әженің әңгімесі, әженің сарқыты, әженің еркелігі, әрине әженің ыстық алақаны деген тіркестер бірден ойыңызды жаулап алады екен. Балалар, елімізде әже алдын көріп, әже тәрбиесінің арқасында ірі тұлға атанған ғұламалар өте көп. Соның бірі Абай. Абай өзінің зере әжесінен тәрбиені тереңінен сусындап, бала абайдан дара абайға, дара абайдан дана абайға айналды. Ал Шоқан Уәлиханов өзінің әжесінің тәрбиесінің арқасында қазақтың маңдайына біткен шоқ жұлдызға айналғаны мәлім. Осы әже тақырыбында қалам тербеткен жазушылар өте көп. Қазір сол жазушылардың шығармаларына тоқталайық. Бүгінгі біздің тақырыбымыздағы ұшқан ұя Бауыржан Момышұлының әжесін еске алып, балалық шағын сипаттаған шығармасы. Балалар, сіздерге тапсырма. Қазір мәтінмен жұмыс істей отырып, мәтіннің стилін, сөздік құралдарды ажырататын боламыз. Сонымен
бірінші мәтінге зер салайық. Үй іші қоңыр салқын екен. Әжем қос сабаумен тулақты кезек-кезек тарсылдатып жүн сабап отыр. Сабау дыбысына құлақ тоссаң, әлде бір әуен сазы сезіледі. Әже, не үйренгенімді айтып берейінші? Құлыным-ау, сабыр етші. Мен жүнімді сабап болайын. Сонан соң асықпай тыңдаймын ғой, деді әжем еркелетіп. Енді менің екпінім бәсеңдеп, әжемнің қасына отыра кеттім. Бұл Бауыржан Момышұлының «Ұшқан ұя» шығармасынан алынған үзінді. Енді сіздер дәптерлеріңізге қарамен жазылған сөздерді бір бағанға теріп жазып қойыңыздар. Екінші мәтінді назар салыңыздар. Сондайда қолынан келсе, әжемді үлде мен бүлдеге орап, тырп еткізбестен төрге 4 қабат көрпенің үстіне отырғызып қойсам деп арман етуші едім. Қозым, сенің осы айтқанның өзі үлде мен бүлдеге емес пе? Айналдым сенен. Басқасы тегіс жиналып бір төбе болғанда, сен өзің бір төбе емессің бе маған, деп еміренетін. Бұл Сайын Мұратбековтың шығармасынан алынған үзінді. Енді сіздер де бұл мәтіннен қарамен жазылған сөздерді дәптерлеріңізге жазып қойыңыздар. Енді осы екі мәтінді салыстыратын болсақ, Бауыржан Момышұлы мен Сайын Мұратбеков әженің еңбекқорлығын, әженің сондай бір мейірімділігін, жанашырлығын ерекше сипаттап көрсеткен екен. Ал енді әже бейнесін ашу барысында осындай тілдік көркемдеуіш құралдарды қолданған екен. Қазір сіздер қарамен жазылған сөздердің мән мағынасына тоқталайық. Сонымен бірінші мәтін бойынша тулақ, құлақ тосу, әуен сазы, екпінім бәсеңдеу деген қарамен жазылған сөздер берілген. Енді осы сөздердің мән мағынасын ашып көрейік. Тулақ. Яғни тулақ дегеніміз төсеніш үшін көбіне ірі қараның, тайдың терісіне жасалатын жүні алынбаған, яғни кепкен көн тері екен. Еске сақтап қалыңыздар. Құлақ тосу. Құлақ тосу деген ол бізде тұрақты тіркес, яғни ден қоя тыңдау, зейін қою деген мағынаны білдіреді. Үшінші, әуен сазы. Бұл жерде жаңағы әуен сазы деген сөздің мағынасы әнмен немесе күй сазы деген мағынаны білдіреді. Және екпінім бәсеңдеу, яғни қимыл қозғалысты баяулады деген мағынаны білдіреді. Бұл жаңағы бірінші мәтінде берілген біздің тілдік қолданыстағы жазушының сөз сұрыптауы. Екінші мәтін. Жаны ашу. Яғни жаны ашу деген тұрақты тіркес, бұл жерде аяу деген мағынаны білдіреді. Және үлде мен бүлдеге орау. Бұл бізде тұрақты тіркес, яғни барынша жақсы киіндіріп, аялап күту деген мағынаны білдіреді екен. Және ең соңғы бір төбе деген тіркеске назар аударайық. Бұл тіркес жеке, дара, бір бөлек, ерекше деген мағынаны білдіреді. Сонымен, балалар, сіздерге тапсырма. Мәтіндердегі әже мен немересінің диалогын екпін қойып, өздеріңіз үйде оқыңыздар. Екінші, енді қарттар күніне орай сіздер әжелеріңізді әрине құттықтағыларыңыз келеді. Сол құттықтау хатты бүгін қалай жазу
керек екендігін үйренеміз. Ол үшін тақтаға назар салайық. Сонымен құттықтау хат дегеніміз не? Ол мерейтойларда, марапатталғанда, маңызды мерекелер, тағы басқа жағдайларда жолданатын хаттың бір түрі екен. Ендеше оны қалай жазу үшін мына үлгіге сүйенеміз. Бірінші, құттықтау хатты жолданатын адамның аты жөні, тегі жазылады екен. Содан кейін құттықтау сөзінің мәтіні және ең соңында құттықтаушы, яғни құттықтауды жолдаушы адамның аты жөні мен тегі беріледі. Қазір сіздер өздеріңіздің әжелеріңізді қарттар күнімен құттықтап, құттықтау хат жазып көріңіздер. Сонымен балалар, бүгін біз ұлттық құндылықты насихаттайтын, ұлттық тәрбиені бойымызға сіңіретін әже туралы көптеген мағлұматтар мен деректерді алдық. Енді осы сіздерге бүгінгі сабағымыздағы білімдеріңізді ары қарай да пысықтау мақсатында үй жұмысын беремін. Бірінші, асыл әжем атты тақырыпта шағын мәтін құрастырыңыздар. Осымен сабағымыз аяқталды. Қош сау болыңыздар.